Мобилд аударымдар бақылауға алынады деп ала шапқын болудың қажеті жоқ. Мемлекет кірістер комитетінің өкілі бүгін осылай деп мәлімдеді. Журналистер оған ұялы аударымдарды тексеруге байланысты қолма-қол ақшаға көшеміз деп жүрген отандастарымызға не айтасыз деген сауал қойды. Қуандықып кәсіпкерлікпен айналысатын қарапайым азаматтардың аударымдарына салық та бақылау да болмайды деп қадап айтты. Бұл заң нормасы кәсіпкерлерге бағытталған. Жеке картаға түсетін ақшалардың бәріне салық салынбайды. Егер азамат кәсіпкерлік қызметпен айналысатын болса, арнайы бизнес карта алып, соған сәйкес салықты да төлеу керек. Кәсіпкерлерге арнайы салық режимі бар. Егер тұлға оңайлатылған декларацияны тапсырса 3%, бөлшек сауда салығы 4% болады. Кейбір өңірлерде тіпті бұл процент төмендейді. Кәсіпкерлікпен айналыспайтын қарапайым азаматтардың аударымдарына салық та бақылау да болмайды деп қадап айтты. Яғни бұл заң бизнесінен ай сайын миллиондар тапса да салықшылар көзіне түспес үшін кейбір төлемдерді жеке картасына қабылдайтын кәсіп иелеріне арналған. Тапқанын тығып емес, тиісті органдарға адал жолмен ашып көрсететін азаматтарға ештеңеден қорқудың қажеті жоқ. Еске салайын, 2022 жылдың наурызында төлемдер мен аударымдар туралы заңға мобильді аударымдар бөлімі енгізілген еді. Онда бір айдың ішінде 100 не одан да көп адамнан ұялы төлем қабылдағандар ғана тексерілетін. Ал тума-туыс, дос-жаранға тиын-тебен жіберетіндер бақылауға алынбайтыны жазылған.